Олағат пен қабыл алсын еліңіз енді. Қызымызы шыртығы алтымиясынан, құламасын өмірдің қиясынан. Қызыңыздай қараңыз құдағыым, бала деп білетіғін өмір сыйын. Қыз баланы жат жұртқа қиу, қандай қиын. Ендігі жерде болсын, сіздің елде той думан үлкен жиын. Ал ендеше ардақтағайын, міне Аллағат пен Ақнұр қызымызды ұзатып жатырмыз. Қызымыз арттағы елдің абыройын асқақтатып жүрсін деген ниетпенен желеген кигізуге рұқсат етіңіздер. Қызымыз барған жерде тауда тастай батып судай сіңсін, барған жерде жаңағын айтып кеттім бақ боп қонсын деген ниетпенен осы әулеттің үлкенін ортаға шақырып, қызымызға деген ақ батасын, ақ лебізін берсін деп, әжесі келем ортаға, келең сал. Нағаш әжесі, е? Өзіңізден аумай қапты. Ал, жаным барған жерде бағың ашылсын. Оттай бас, жаңағыдай судай батып тастайсың дейді ғой, барған жеріңде әйтеуір атан еңе екі жаққа да мерманды бол жаным. Отауларың елге сән болсын, өмірлерің бал болсын, алдарың ашық болсын, өмірлі шүбірлі болыңдар жаным, бақытты болыңдар. Әумин, батаңыз қабыл болсын дейміз үлкен рахмет. Салт дәстүрін бабамның сырындығын, бізгі неге үлгісі бұрынғының. Сау келеміз, алдындай қазынамыз, салауатын асырған бұрынғының. Қараңыз аталымы құдіреті, қызы киіп, ибамен бүгілетін. Сау келе, ізбасарлық ниетпенен, тек анасының қолымен тігілетін. Бұлаңдасы қоспырым қынай белде, ошыркін қыз келбетін сынай көрме. Елдің көркі қыз дейді, біздің қазақ. Қазын асын қызбенен сынай келде. Дәл осы сәтте қошемет көрсетіп қойсаңыздар болады. Жаңа мамамыз айтты ғой, ешкім жыламайды деп, көңілді шығарып салайық деп, содықтан әр жасап жатқан қадамымызға шапалақ ұрып отырыңыздар құрметті қалай. Содан кейін тағы да сіздерге бір өтініш айта кетейін. Мына ұзату тойларыңыз көзді ашып жұмғанша 6-7 сағаттың ішінде өтті де шықты, е? Әдемі естелік алып қалу үшін ортада қазір біздің профессионалды фотографтар мен видеооператорлар қалсын. Болса, рұқсат болса, бісміллә деп сыңсуымызды бастайық. Маңында
жарыңның жолдызы бол, қондызы бол, ақ нұрдай қыз дүниеде. Біреу ғана аманат сізге, ал қыздарыңыз бақытты болсын, той тойға басын. Ал бақытты болсын қыздарымыз, құрмет қалайық.